Баршаңызға қайырлы күн. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге өте оңай пирогтың рецептін ұсынамын. Пирог қол жетімді заттардан тұрады, тез дайындалады. Пирогтың дәмі кексқа ұқсайды. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Міндетті түрде дайындап, үйіңіздеріңізді қуантыңыздар. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен ыдысқа жұмыртқаны саламыз, оның үстіне қант саламыз. Жақсылап миксермен араластырамыз. Одан соң сұйық май құямыз. Електегі ұнға қопсытқыш саламыз, осы електің ішінде араластырамыз. Біздің жұмыртқалы массамызға қоса отыра, қамырымызды жақсылап миксермен шайқаймыз. Бізде осындай қамыр шығуы керек. Оны формаға саламыз. Менде силиконды форма. Басқа да формаларға салсаңыздар болады. 180 градуста 30 минуттай пісіреміз. Әзірше шоколадты пропитканы дайындаймыз. Сары майдың үстіне су құямыз, қант саламыз, какао саламыз. Осылардың барлығы жақсылап ерігенше, жай отта ысытамыз. Ең басты барлығы еруі керек. Қайнатып қажет емес, міндетті түрде жақсылап араластырамыз. Содан соң шоколадты пропитка толықтай еріп, дайын болған соң, оны міндетті түрде суыту керек. Суыған соң барып қана біз оны пирогқа құямыз. Пирогты силиконды формадан босатамыз осылай. Және де осы пирог ыстық болып тұрған күйінде біз жаңа шоколадты пропитканы құйымыз керек. Пропитканы құймас бұрын осылай ағаш таяқшамен тесіп шығамыз. Сол кезде пропитка жақсы сіңіп, пирогымыз дәмді болады, жұмсақ болады. Пропитканы осылай қасықпен құямыз. Міндетті түрде суыту керек пропитканы. Салқын күйінде құйсаңыздар да болады пропитканы, бірақ ыстық күйінде құюға болмайды. Қалауыңызша үстіне кокос трушкасын, немесе де осындай жаңа жаңғақты сепсеңіздер болады. Пирогты енді кесіп көреміз. Мен жылы күйінде кестім. Суытып, толықтай суығаннан кейін барып кесеңіздер де болады. Пирог өте дәмді болып шығады. Кекс қалықсайды. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Міндетті түрде дайындап көріңіздер, пікірлеріңізді комментарийге жазыңыздар. Және де видеоны соңына дейін қараған болсаңыздар, лайк қоюды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Гүлжанат.